Өскемендегі орталық бассейнде су спорты түрлерінен мамандандырылған балалар жасөспірімдер мектебі ашылды. Енді қаладағы барлық орта мектеп оқушылары мұнда тегін жаттығып, су спортымен шұғылданады. Жаңа мектепте су добы, жүзу, синхронды жүзу және суға секіруден спорт секциялары жұмыс істейді. Сонымен қатар жеткіншектердің ескегі есу спортымен де айналысу мүмкіндіктері бар. Шығыстың бас шаһарындағы жаңа бассейн былтырған ашылған болатын. Заманауи спорт нысаны олимпиадалық үлгіде барлық халықаралық стандарттарға сай етіп салынған. 800 жолағы бар. Салтанатты түрде ашылу рәсімі өткен соң Теміртау қаласынан арнайы келген жас спортшылар жиналған жұртшылыққа синхронды жүзуден өз өнерлерін паш етті. Өскемендегі оқушылар мен мықты жаттықтырушылар жұмыс істейтін болады. Мамандарды шақырды. Су спортынан, су добынан және синхронды плаваниядан. Ол қарағанды спортшылары болып келеді, бәрі маман. Деңгейлері спорт шеберлері үміткер, спорт шеберлері Қазақстан Республикасы құрамасына кірген спортшылар. Солар бізге осы күні шақырып, осы мектепке арнайы жұмыс жасайды осында.